Атырау ішкі істер департаментінің балық қорын қылмыстық әрекеттерден қорғау басқармасының қызметкерлері балық және балық өнімдерін дайындайтын жасырын цехты анықтады. Жеке үйлердің бірінің гаражында жасақталған бұл цех біраздан бері жұмыс жасап келген ұқсайды. Одан полиция қызметкерлері сатуға ыңғайланып дайындалған 16 ыдысқа салынған бекіре балығының уылдырығын 400 дана бос құты өзге де кептірілген балық өнімдерін тапты. Қара базарда құны 200 мың теңгеге бағаланатын жеңсік астың көлемі әзірге анықталған жоқ. Сонымен қатар заңсыз әрекетпен айналысушы азаматтың өзі де үйінде жоқ болып шықты. Тек зайыбы бұл заттардың жұбайына тиесілі екенін басқа ештеңені білмейтінін алға тартты. Қазіргі кезде осы тәркіленген қара уылдырыққа қатысты қылмыстық іс көтеру мәселесі шешілуде. Тергеу амалдары барысында осыншама уылдырықтың иесі және қандай жолмен келгендігі анықталмақшы. Жалпы бекіре шарасы басталғалы заңсыз айналымнан 10 тоннадан астам балық тәркіленді. Оның ішінде 300 килограммы бекіре тұқымдас және 4 килограмм қара уылдырық табылып тәркіленді.